Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты бүгін Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған Куле резиденциясында қарсы алды. Кездесу барысында Қасым-Жомарт Тоқаев жойқын жер сілкінісінен зардап шеккен Түркия халқына көңіл айтты. Президент қауіп-қатерге қашанда дайын болу керек екенін айтып, төтенше жағдайлар саласында ынтымақтастықты дамытудың маңызын атап өтті. Апат және төтенше жағдайлар менеджменті гуманитарлық көмек тақырыбында өтіп жатқан саммитті өте қажетті іс-шара дейді. Бұдан өзге тақырыптарда талқыланды. Жыл соңына дейін екі жақты тауар айналымын 10 миллиард долларға жеткізу жоспарда. Қасым-Жомарт Тоқаев түрік инвесторларының Қазақстандағы жобаларын қолдауға дайын екенін айтты. Сондай-ақ кездесу барысында орта дәліз деп аталатын Транскаспий халықаралық көлік бағыты аса маңызды рөлге ие екенін мәлімдеді.